Алматыда сағатына 150 шақырым жылдамдықпен жүруге болатын жол салынып жатыр. Бұл үлкен Алматы айналма автокөлік жолы. Көлік инфрақұрылымы бойынша еліміздегі ең танымал жобаның қазір жобалау жұмыстары аяқталған. Бірақ жолдың құрылысы қашан бітеді? Даңғыл қандай бағыттар арқылы өтеді? Бұл жоба қаладағы кептелісті қанша пайызға азайтады? Тілшіміз Амангелді Сейтханның бейнематериалы. Үлкен Алматы айналма автокөлік жолы Алматы облысының Талғар, Іле, Қарасай аудандары арқылы өтетін ұзындығы 66 шақырымдық 6 жолақты даңғыл. Жол толықтай ашылған кезде күніне 40 мыңға жоқ машина жүре алады. Сол арқылы қалаға кіретін негізгі көлік ағынын 40% азайтып, кептеліс мәселесін шешу көзделген. Бұл толықтай жабық жол болады. Көліктер тек арнайы жолайрықтар арқылы кіріп шығады. Жол бойында 8 жолайрық, 10-нан астам көпір салынады. Жолдың негізгі бөліктері бетоннан, ал жолайрықтар асфальттан құйылады. Құрылыс материалдарының бәрі Қазақстанда жасалған. Бұл жоба мегаполис үшін экономикалық тұрғыдан да тиімді болмақ. Өйткені құрылыс кезінде 3000-ға жуық жұмыс орны ашылып, оның 90% жергілікті тұрғындар болады. Сондықтан қазір жұмысшыларға арналған екі арнайы қалашық салынған. Мұнда инженерлер, техниктер тұрады. Такой проект первый в Казахстане. Бұл Қазақстандағы концессиялық алғашқы жоба. Яғни бас мердігер жұмысты өз ақшасына салады. Бұл келісімнің артықшылығы көп. Мысалы, 22 гектар жерге салынған мына қалашықта зауыттар, зертханалар, техникалық қоймалар болады. Құрылыс аяқталғасында қалашық ары қарай жұмыс істей береді. Концессионный проект. Қазір жобаның геодезиялық жұмыстары аяқталған, ал құрылысы келесі жылы басталып, 2023 жылы аяқталады. Жолды салған түрік және корей компаниясы 16 жыл бойы жоба күтімін өз мойнына алады. Сол үшін аталған жолмен жүру ақылы болмақ. Амангелді Сейтхан, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.